облыс орталығында әкімдік отырысы өтті. Күн тәртібіне екі мәселе шығарылды. Соның бірі балалардың жазғы демалысын ұйымдастыруға қатысты. Бұл мақсатқа бюджеттен 78 миллион теңге қарастырылып отыр, деді білім басқармасының басшысы Гүлмира Кәрімова. Жалпы қазіргі күні өңір аумағында 12 лагерь бар екен. Екеуі Петропавлдың маңында, қалғаны Тайынша, Ғабит Мүсірепов, Есіл, Жамбыл, Шалақы мен Аққайың аудандарында орналасқан. С учетом санитарно-эпидемиологических правил и согласно... Санитарлық-эпидемиологиялық ережелерді ескере отырып, бұл 7000-ға жуық балаға қашықтықтан демалыс ұйымдастырылмақ. Оның ішінде 3000-нан астам ұл-қыз әлеуметтік осал топқа жатады, және атаны қарауынсыз қалған 180 оқушы бар. Олар онлайн байланыс арқылы түрлі іс-шараларға қатысады. Ал сауықтыру лагерлеріне баратын балалар ПТР тест тапсырулары қажет. Ақылы түрде жолдама алған оқушылар үшін тестің құнын атаналары төлейді. Айта кететін жайт, бір жолдама 18 000 мен 38 000 теңге аралығында тұрады. Қазіргі уақытта демалыс орындарындағы қызметкерлерге вакцина қойылып, вирус жұқтыру қаупының алдын алу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Жазғы сауықтыру лагерлері балаларды 15 маусымнан қабылдай бастайды. Оқушылар 5 лекке бөлінді. Әр лек 10 күн демалады. Денсаулығы нашар балаларға арнайы жағдай жасалған. Биыл 780 ұл-қыз денсаулықтарын түзету үшін республикалық 16 орталықтары мен шипажайларға жіберіледі. Демалатын орындар заман талабына сай болуы тиіс. Лагерлердегі инфрақұрылымды жақсарту мақсатымен ондағы нысандардың біразы кәсіпкерлердің қолына өтіп жатыр екен. Құмар Ақсақалов бұл бағытта атқарылып жатқан шаруаларды әлі де жалғастыру қажет екенін айтты. Сотрудничество с доверительными управляющими. Сауықтыру лагерлерін сенімді басқарушыларға беру мәселесін қолға алған жөн. Былтыр жеке инвесторлар қала сыртындағы демалу орындарына 102 миллион теңге қаржы құйып, олардың инфрақұрылымын жақсартты. Қызығушылық танытқан кәсіпкерлердің қатары жыл сайын артып келеді. Оң үрдіс байқалады. Жұмыс тоқтап қалмасын. Татарстанда орын алған жағдай ешкімнің есінен кетер емес. Қазандағы қайғылы оқиға білім нысандарындағы қауіпсіздікті күшейту қажеттігін ұғындырды. Облыс әкімі Құмар Ақсақалов оқу жылы басталмай тұрып, тиісті шараларды қолға алу керектігін тапсырды. Осы орайда білім басқармасы тиісті органдармен бірлесе бірнеше жоспар әзірлеген екен. Лаңкестік жағдай туындаған кезде қалай дұрыс әрекет ету қажеттігі туралы онлайн оқыту өткіздік. Өткен аптада оған білім бөлімдерінің басшылары мен мектеп директорлары қатысты. Алдағы уақытта барлық ұйымдарға бейне бақылау камералары мен дыбысты хабарлау жүйесін және дабыл түймесін орнатамыз. Сондай-ақ әр мекемеде кәсіби күзетші тұратын болады. Бұған облыстық бюджеттен 65 миллион теңге бағытталады. Шіліңгір шілденің қапырығы солтүстікке биыл мамыр айында келді. Аптап ыстықтың салдарынан тұрғындар жаппай өзен көлдердің жағасына жиналуда. Осы орайда төтенше жағдайлар департаментінің өкілдері тұрғындарға сақтық шараларын қаперде ұстауды ескертеді. Будем применять административную практику. Тыйым салынған орындарда шомылғандарды әкімшілік жауапкершілікке тартатын боламыз. Сондай-ақ алкогольдік ішімдік ішкендерге қатысты да тиісті шара қолданамыз. Биыл суға түсу маусымы ерте басталып кетті. Осыған орай тез арада қалалық және аудандық комиссиялардың отырысын өткізу керек. Одан бөлек аудан әкімдері қауіпті жерлерде суға түсуге болмайды деген белгі орнатулары қажет. Ыстықтың кесірінен облыста өрт қаупі де күшейді. Өрт сөндіруші мамандар қызыл жалын бас көтерген жерге жетіп үлгерсе де жанып жатқан үйдің ауласына кіре алмай әлек. Себебі баспана маңындағы бетон қоршаулар мен бейберекет қойылған машиналар арнайы көліктің қозғалуына кедергі келдіреді. Өңір басшысы Құмар Ақсақалов пәтер иелері кооперативі төрағаларына жүгініп олқылықты түзеуді тапсырды. Облыс әкімі Құмар Ақсақалов жұмыс сапарымен Тайынша ауданында болды. Өңір жетекшісі алдымен Степнайшим тәжірибелік станциясының жұмысымен танысты. Серіктестік дәнді және майлы дақылдарының элиталық тұқымын өсірумен айналысады. Биыл диқандар алтын дәнді 18 000 гектарға сіңірмек, оның 12 000-ына бидай егілмек. Государство субсидирует. Қазіргі уақытта 7 егіс кешенін жұмыс істеп жатыр. Біздің мамандар тәулік бойы еңбек етеді. Жанар жағармай жеткілікті. Көктемгі егісті мамыр айының соңына дейін аяқтауымыз қажет. Былтыр агроқұрылым алқаптарына 5000 тонна минералды тыңайтқыш сіңірген. Биыл бұл көрсеткіш еселенуі тиіс. Облыс әкімі Құмар Ақсақалов жергілікті аграрийлерге осындай тапсырма жүктеді. По итогам прошлого года объем. Өткен жылдың қорытындысы бойынша 779 миллиард теңгенің ауыл шаруашылығы тауары өндірілді. Біз ел бойынша екінші орынға табан тіредік. Сәйкесінше табыс та молынан түсті. Қаражатты минералды тыңайтқыштарды көбірек енгізіп, өнімділікті одан әрі арттыруға бағыттауымыз керек.
Машина техника паркының жаңартылуы да 10 жылға қойылған. Алдағы уақытта шаруаға қарқын қосылады. Себебі жуырда жұмысын бастайтын класс компаниясы орақ науқанына дейін 100 комбайн шығармақ. Оның бағасы жергілікті диқандар үшін 52% арзан болады. Әзірге аграрийлер техниканы өзге жерден лизингке алуда. Биыл Тайынша ауданына қарасты Астық Стем серіктестігі ақыштан жалпы сомасы 82,6 миллион теңге болатын 2 суару қондырғысын жеткізіпті. Шаруашылық суармалы көкөніс өсіруге ден қойған. Более того, мы Зимматик фирмасының суару машиналарын орнатып жатырмыз. Бұл техникалар жасанды интеллектпен басқарылады. Яғни планшеттер арқылы барлық әлемдегі метеостанциялармен байланысқан. Алдағы күндері ауа райының қандай болатынын жауын-шашын мөлшерін көрсете отырып, қашан суаруы қажет екендігі туралы ақпарат келіп түседі. Осылай суару процесі жүреді. Сондай-ақ, биыл кабинасыз тракторлар сатып алдық. Яғни механизатордың басқаруынсыз автоматты түрде жұмыс істей береді. Жаз бойы суарылған көкөніс жақсы өнім береді. Суармалы техникаға қосымша Қазақстанда бірінші болып Филнет Эдвайзер атты бірегей технологияны қолғалып отырсыздар. Жалпы көкөніс шаруашылығымен айналысу өте тиімді. Өңірдің барлық диқандарына көкөніспен де айналысуға кеңес берер едім. Облыс әкімі салынып жатқан шошқа фирмасында да болды. EMC агросеріктестігі былтыр 50 мың басқа арналған кешен құрылысын бастады. Кәсіпорын өкілдері малды 100 мыңға дейін көбейтуді жоспарлап отыр. Инвестиция көлемі 5 миллиард теңге. Құрылыс аяқталуға жақын кешен тамыз айында іске қосылады. Өткен жылы қазан айында шошқаның асыл тұқымды 200 басы әкелінді. Сондай-ақ өңір басшысы Вишневка елді мекенінде болып 120 балаға арналған жаңа мектептің жобасымен танысты. Қазір оқып жатқан мектебіміз 1961 жылы салынған. Әбден тозығы жеткен нысанда 99 оқушы білім алады. 24 мұғалім бар. Ол қыздар 2 ауысыммен оқиды. Құрылысты биыл бастап, келесі жылы аяқтаймыз. Аудан орталығында да жаңа мектеп салынады. Оқушылар саны артып келеді. Кейінгі буынға тиісті білім беру үшін заманауи білім ұяларын көбейтуіміз қажет. Жалпы облыс бойынша 16 мектеп бой көтермек. Соңғы 2 жылда облыс бойынша 250 білім беру нысаны күрделі жөндеуден өтті. Ол үшін 10 миллиард теңге қаражат жұмсалған. Облыстық көпбейінді аурухананың онкологиялық орталығына су жаңа МРТ аппараты жеткізілді. Қондырғының қауқары зор, заман игілігінің арқасында ауырсынған жерді бірден анықтап, уақытында тиісті емдеу тағайындап, науқастың өмірін сақтап қалуға мүмкіндік бар. Бұл қондырғы кез келген мүшеге сапалы диагностика жасауға мүмкіндік бермек. Біз онымен адамның бас миына, омыртқаға, мойынға, кеуде тұсына, беліне, қарынның көк етіне, кіші жамбасына және өзге де ағза мүшелеріне зерттеу жүргізуді жоспарлап отырмыз. Аппарат ұсынатын бейне өте сапалы болмақ. МРТ аппараты тәулік бойына жұмыс істеп, кезек санын әжептәуір қысқартуға септеспек. 24 сағат ішінде 35 науқасқа қызмет көрсету жоспарланып отыр. Сақтандырылған жандар тексеруден тегін өтпек. Тағы 2 жекеменшік ұйымда осыған ұқсас қондырғы жұмыс істеп тұр. Нәтижесінде алдағы 3-4 аптада облыстық көпбейінді ауруханадағы кезек санын 70%-ға қысқартамыз. Қазіргі уақытта МРТ аппаратының қарауынан өту үшін 2,5 ай қажет. Алдағы уақытта 20-25 күнді құрамақ. Шетелдік қондырғы Петропавлға мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында жеткізіліп отыр. Медициналық аппарат 602 миллион теңге тұрады. Айта кетейік, бұл өңірде соңғы 2 жылда пайда болған екінші заман игілігі. МРТ аппаратымен танысқан облыс әкімі алдағы жоспармен де бөлісті. Стандартқа сәйкес бір МРТ аппараты 100 мың тұрғындыға қызмет ету керек. Біздің облысымызға 5 МРТ аппараты қажет. Сондықтан қабылданған жаңа кешенді жоспарға сәйкес облысымыздың біраз қаражат бөліп жатқанында көріп отырсыңдар. Мен оны талай ретте айтқан едім, облыс тұрғындарына жеткізуге тырысқан едім. Соған сәйкес келесі жылы тағы да қаражат бөлініп, жаңа 2 МРТ аппараты қойылатын болады. Жылдан жылға облысымыздың денсаулық сақтау саласына бөлінетін қаражат көлемі артып келеді. Мәселен, соңғы 3 жылда 10 миллиард теңгеге жуық қаржы бағытталып, қажетті қондырғылар алыныпты. Биыл да әжептәуір ақша жұмсалмақшы. Осы жылы 3 миллиард теңгеге қажет ететін оборудование кәдімгідей алатын болады. Оның ішінде 2 компьютерлік томограф алынады. Ол көп салалы облыстық ауруханаға және де
балаларға арналған облыстық ауруханаға қойылатын болады. Заманауи қондырғылардан бөлек облысымыздың денсаулық сақтау саласына білікті кадрлар да қажет. Өңір басшысы үстіміздегі жылы 130-ға жуық маманның келетіндігін мәлім етті. Олардың әрқайсына 2,5 миллион теңгеден көтермақы берілмек. Бұл ел бойынша ең жоғары көтермақы екендігін айта кетейік. Бірліктің татулық пен келісімнің 30 жылы Петропавлда облысты Қазақстан халқы ассамблеясының 25-ші сессиясы өтті. Қазіргі күні өңірімізде тұрып жатқан түрлі ұлт өкілі бір шаңырақтың асында иық тіресе қызмет атқарып, республикамыздың дамуы үшін жұдырықтай жұмылуда. Қазақстанның көп ұлтты және көп конфессиялы халқы осыдан 30 жыл бұрын бірлікте бейбітшілік пен келісімде алға жылжу үшін тағы бір іргелі таңдау жасады. Тәуелсіздік алған алғашқы күннен бастап, бүгінгі күнге дейін экономика мен саясатты, әлеуметтік саланы, тіл мен мәдениетті дамытудың барлық түйінді мәселелері бойынша қол жеткізілген қоғамдағы бірлік пен келісім біздің жеңістеріміздің шешуші фактор болды. Қазіргі күні қаламызда аккредиттелген 21 этномәдени бірлестік бар екен. Алқалы жиынға келген түрлі ұлт өкілдері тәуелсіздіктің 30 жылында атқарған еңбектері мен жеткен жетістіктері жайлы баяндама жасады. Мінберге шыққандардың денін жастар құрайды. Бұл облыстағы кейінгі буын арасында білімді де белсенді жандардың көп екенін көрсетеді. Тағы айта кететін жайт, қазіргі күні өңірімізде грек ұлтының 100-ден астам өкілі тұрады. Олардың барлығы кезінде Қырым мен Красноярск қаласынан депортацияланған. Бүгін қала тұрғындарының бірі Георгий Харач Чеде Петропавлда грек этномәдени бірлестігін құру жөнінде ұсыныс тастады. В основном мен еркін күрестен жаттықтырушымын. Облысымыздың балалар мен жасөспірімдер құрамасын баптаймын. Бос уақытымда түрлі қайырымдылық іс-шараларға қатысып, қоғамдық іске белсенді араласам. Ұсынысым құпталып жатса, жерлестерімді грек ұлтының салт-дәстүрі, киімдері және тағамдарымен таныстырғым келеді. Шара соңында өңірдің белсенді азаматтары марапатқа ие болды. Оларға облыс әкімі Құмар Ақсақалов өз атынан алғыс хат табыстады. Өңірлік коммуникациялар қызмет алаңында Мамлют ауданының әкімі Владислав Лукин өткен жылды орындылады. Былтыр аудандағы өнеркәсіп өндірісінің көлемі 2 миллиард теңгені құрады. Ал бөлшек саудадағы тауар айналымы 6 миллиард теңгеден асқан. Владислав Лукин мұны жақсы көрсеткішті бағалап отыр. Себебі жыл сайын негізгі капиталға құйылатын инвестиция көлемімен қатар бизнес саласы да жаймен ілгерілеп келеді. Биыл ауданға 15 миллиард теңге қаржы тартылмақшы. Тұрғындар бастау бизнес жобасы аясында білім алып өз істерін бастап жатыр. Олардың арасында жастардан бөлек мүгедек жандар және көп балалы аналар да бар. Осындай талабы мол, еңбек етуден ерінбейтін жандардың арқасында былтыр біраз шағын бизнес нысандары ашылып, 157 жаңа жұмыс орны пайда болды. Сондай-ақ биыл жыл басынан бері ауданда 1400-ден астам адам екі қолға бір күрек тапты. Баспана тұрғызуда мықтап қолға алыныпты. Былтыр жоспар бойынша ауданда 3800 шаршы метр тұрғын үй тапсырылуы тиіс болған екен. Дегенмен жұмыс қарқынды жүріп, мамлюттіктер 7000 шаршы метрге ие болған. Разработана проектно-сметная документация, мы уже начали строительство. Мамлютка қаласында 30 пәтерлі тұрғын үй салу бойынша жобалық сметалық құжаттама әзірленді. Қазір көп қабатты баспананы салу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Нысан бой көтерген соң 9 көп балалы отбасы мен 6 жетім балаға жаңа пәтер беріледі. Бұдан бөлек біз автожолдарды жөндеу бойынша да жұмыс жүргізіп жатырмыз. Қазіргі күні аудан бойынша 112 километр жол қалыпқа келтірілген. 2020 жылы аудандағы 38 елді мекеннің 24-ті орталықтандырылған сумен қамтылыпты. Ал ауылдардағы ұялы байланысты жақсарту бойынша жұмыстары баяу болса да атқарылып жатыр. Мәселен, биыл мобильді интернетке Михайловка мен Ленина селоларына қосылған екен. Ал Афонкина мен Андреевкаға кең жолақты интернет желісі тартылған. Нұрсұлтан Петропавл тас жолы жүк көліктері иелері үшін ақылы болады. Түскен қаражат алдағы уақытта сол жолды күтіп ұстауға бағытталмақ. Қазір ел бойынша 700 шақырым жолдың өтемі бар. Одан түскен қаражат ағымдағы жөндеу жұмыстарын жүргізуге жұмсалады. Индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігі мен Қазавтожол ұлттық компаниясы Нұрлы жол мемлекеттік бағдарламасы аясында 2025 жылға дейін ақылы жолдарды көбейтуді көздеп отыр. Қазавтожол республикалық мекеменің үлкен жоспарлары бар. Ол жоспарлар президент
мақылдаған нұрлы жол бағдарламасына көзделген ақылы жолдарды Қазақстанда көбейту мақсаты бар. 2025 жылға дейін 11 мың километр тас жолдарды ақылы режиміне өткізу. Сол себепті осы бағыттың аясында біздің облысымызда іс-шаралар көзделген. Соның ішінде Нұр-Сұлтан-Петропавл бағыты бойынша тас жол 132 километр. Таяу арада Ақмола облысының шетінен бастап Бескөл ауылына дейінгі аралық ақылы болмақ. Бұл өзгеріс тек ауыр жүк көліктеріне ғана қатысты. Яғни жеңіл көлік тізгіндегендер тегін жүреді. Жүк тасымалдаушылар аударған қаражат сол жолды күтіп ұстауға, жаңартуға жұмсалады дейді Қазавтожол ұлттық компаниясы облыстық филиалының директоры Қуаныш Ескендіров. Во-первых, это безопасный проезд. Ақылы жолдың есебінен жүргізушілер мен жолаушылардың қауіпсіздігі артады. Жол бойында қызмет көрсету нысандары тәулік бойы жұмыс істейтін болады. Жол көлік апаттарда азаяды деп үміттеніп отырмыз. Ақылы жүйеге өткен жолдарға шлагбаум қойылмайды. Көліктер өткізу бекетіне орналасқан камералар арқылы бақыланады. Жолдың ақысы әлі нақтыланып жатыр. Қандай жүк көлігіне қаншадан бекітіледі, ол да әлі белгісіз. Дегенмен ақшаны аударудың 20-дан астам тәсілі қарастырылып отыр. Төлемді екінші деңгейлі банк арқылы немесе терминалдың көмегімен жасауға болады. Сондай-ақ тиісті соманы ұялы байланыс операторы арқылы жолдауға мүмкіндік бар. Самое главное, что сыбайлас жемқорлық тәуекелдерін болдырмау үшін жүк көліктерінің жүргізушілері төлемді онлайн режимде жасайды. Жол ақысы төленбеген жағдайда бір апта ішінде 5 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл келеді. Жүк тасымалдаушылар бірінші кезекте біздің компаниямен шарт жасасуы қажет. Сонда оларға 20-30 пайыздық жеңілдік қарастырылады. Халықаралық жүк тасымалымен айналысатын жеке кәсіпкер Сабыр Бекқожин өз ісін ондаған жылдар бұрын бастаған. Жер-жерге сапар жасаған ер адам жол қадірін жүрген білет дейді. Іскер жан жаңа жүйені бір жағынан қолдаса, бір жағынан кейбір трассалар ақылы болуға сай келмейді деп отыр. Сегодня надо делать платные дороги. Ақылы жолдарға қатысты қарсылығым жоқ. Ең бастысы жолдың сапасы жақсарса екен дейміз. Сондай-ақ қыс мезгілінде трассалар қардан уақытылы тазартылып, жолдардағы қауіпсіздік қамтамасыз етілуі қажет. Дегенмен кей учаскелер ақылы болуға сай келмейді. Мәселен, Нұр-Сұлтан-Щучинск тас жолы тар, әрі бір жолақты ғана. Сөз соңында айта кетейік, ел бойынша ұзындығы 5800 шақырым болатын 18 учаске биылғы маусым айынан бастап ақылы түрде пайдалануға беріледі. Әзірге индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігі ақылы учаскелерді жүру үшін төлем құнын қарастырып жатыр. Жалпы бүгінде Қазақстандағы автомобиль жолдарының ұзындығы 97 000 шақырымды құрайды, оның 24 000 республикалық маңызға ие. Өңірде жазғы мектептер жұмысын бастады. Нөмір 8-ші жалпы білім беретін эстетикалық тәрбие орта мектеп кешенінде маусымның 19-ші жұлдызына дейін 200-ге тарта шәкірт білімдерін толықтырмақ. Араларында 5-ші сынып оқушысы Әгерім Сүлейменова да бар. 11 жастағы қылықты жеткінше қашықтықтан оқыған кезде біраз қиындықтарға тап болдым дейді. Сөзінше жаңа тақырыптарды түсінбей қалатын, интернет жұмыс істемеген кезде сабақтарды мүлде өткізіп алатын сәттер болған. Я пришла в летнюю школу, чтобы... Жазғы мектепте үлгерімімді жақсартуым керек. Қашықтықтан оқу кезінде математика, орыс тілі мен ағылшын тілі пәндерінің кейбір тақырыптарын түсінбей қалдым. Мұнда келесі оқу жылына алдын ала түпкілікті дайындалуға да мүмкіндік бар. Әрі уақытымды достарымен бірге өткіземін. Жазғы мектепті ұйымдастырудағы басты мақсат қашықтықтан оқыған кезде жаңа тақырыптарды түсінбеген оқушылардың үлгерімдерін жақсарту. Сабақтар таңғы 9-дан түскі 1-ге дейін өткізіледі. Әр сабақ 40 минуттан. Жазғы мектепте журнал жүргізілмейді, яғни баға қойылмайды, үй тапсырмасы берілмейді. Киім үлгісі еркін. Сондай-ақ оқушылар мектеп асханасынан тамақтанады. Негізі бұл жазғы мектеп екі бағыт бойынша жұмыс атқарады. Бірінші бұл бағыт оқушылардың білім сапасын арттыру мақсатында ұйымдастырылады. Мынау қашықтық білім алған кездегі жіберілген сәл олқылықтарды қайтадан қалпына келтіру үшін. Және екіншіден біздің мектебімізде олимпиадалық резерв деген ұғым бар. Бұл олимпиадалық резервке бізде келесі оқу жылында ғылыми жобалар байқауына, пәндік олимпиадаларға қатысатын оқушылар, соларды моральдық тұрғыдан дайындық жұмыстарын жүргізу үшін осы жазғы мектепке ол балаларда келеді. Әл-Фараби мектеп-лицейінде де жазғы мектеп ашылды. Оған 90-ға жуық баланың ата-анасы қатысуға өтінім берген екен. Аталған білім ұясында бүгіннен бастап 5-ші сыныптың ұл-қыздары оқытылуда. Анеля Оразбаева кеше ғана 5-ші сыныпты тамамдапты. Жеткіншек жазғы демалысқа шыққанымен тынығуға, жақындармен қыдыруға асықпаған. Ол сыныптастарымен бірге жаз мезгілінде де білім алуға ниет танытқан. Бүгін жазғы мектептің алғашқы күні. Қашықтықтан оқыған кезде кейбір пәндердің тақырыптарын түсінбей қалуы көп болды.
Мен осы жазғы мектепке сол пандердің тақырыптарын түсінуге келдім. Жалпы өңірде 350-ден астам білім ұясында жазғы мектеп жұмыс істеп жатыр. Ата-аналардың өтініштері бойынша жаз мезгілінде 18 мыңнан астам оқушы білімдерін толықтырмақ.